Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Жаир Мессиас Болсонаруға Бразилия Федеративтік Республикасының президенті лауазымына сайлануына байланысты құттықтау жеделхатын жолдады. Бұл ақпарат Ақорданың ресми сайтында жарияланды. Қазақстан мен Бразилия арасындағы ынтымақтастық халықтарымыздың жарқын болашағы үшін одан әрі дами түсетініне кәміл сенемін. Сізге зор денсаулық және жауапты қызметіңізге мол табыс. Ал достас, Бразилия халқына бейбіт өмір мен бақ береке тілеймін делінген жеделхатта. Кәсіптік білім берудің сапасын арттыруға енді жеті назар аударылып, оны оқытатын оқу орындарына қойылатын талап күшейтіледі. Осы мақсаттағы білім ошақтарының реестрі мен сұранысқа ие мамандықтардың тізбесі жасалды. Жалпы бұл шарттар еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы арқылы жүзеге асырылады. Бүгін үкімет отырысындағы қолданыстағы жобаға енгізілетін өзгерістер мен оның тиімділігін арттыру мәселесі талқыланды. Елімізде еңбек бағдарламасы арқылы қысқа мерзімде оқыған 31 мың адамның бүгінде тек 18 мыңы ғана жұмысқа орналасқан. Ал қалғандары әлі күнге дейін екі қолға бір күрек таппай жүр. Бағдарламаның бұл бағыты Маңғыстау, Жамбыл облыстары мен Алматы және Астана қалаларында нәтижелі жүзеге аспаған. Енді министрлік оның тиімділігін арттыруға баса мән бергелі отыр. Қысқа оқыту курстар бойынша бітірген азаматтар 60% тұрақты жұмысқа орналасты, 40% әлі жұмыс тапқан жоқ. Соны біз бүгін талқыладық және өңірлерге оларды жұмыспен 100% қамтамасыз етуге нақты ұсыныстар бердік және премьер-министр нақты тапсырмалар берді. Сала министрінің айтуынша, жалпы осы бағдарламаға қатысқан азаматтардың жұмысқа орналасу көрсеткіші 70%-дан асады. Алдағы уақытта жобада оқу орындарында тиісті материалдық техникалық базаның болуы, дуалды оқыту элементтерін пайдалану көзделген. Сондай-ақ, еңбек ресурсының жаңа тетігі ретінде жұмыс берушілерге жұмыскерлерді, оның ішінде қысқартуға түскендерді қайта даярлауға мүмкіндік беріледі. Ал бұрынғы серпін бағдарламасының орнына енді мәңгілік ел жастары индустрияға деген жоба жұмыс істейді. Соның аясында мемлекеттік қолдау шаралары біріктірілді. Түлектер оқыған өңірлеріне жұмысқа жіберіледі. Ал жаппай кәсіпкерлікті дамыту ісі бойынша биыл 42 миллиард теңгеге несие таратылды. Оның 31 миллиарды ауыл, қалғаны қала кәсіпкерлеріне берілді. 2018 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша салық органдарының мәліметіне сәйкес 2017 жылы микрокредит алған бағдарлама қатысушылары 7,6 миллиард теңгеге өнім шығарды. Мыңға жоқ жұмыс орнын құрды және сақтап қалды. Сонымен қоса бюджетке 299 миллион теңге салық төледі. Жуық арада елдің оңтүстік өңірлерінен солтүстік аймақтарына қоныс аударушыларға тұрғын үй салу және сатып алу тетігі іске қосылады. Бұл мақсатқа бюджеттен 15 миллиард теңге бөлінбек. Еңбек ресурсының тиімділігін арттыру бойынша жұмыс күші көп, оңтүстік өңірлерден 1,000-ға жуық отбасы, яғни 5,000-ға жуық адам қоныс аударды. Биыл Павлодар облысына 361 отбасы, солтүстік Қазақстан облысына 400, Қостанай облысына 224, Шығыс Қазақстан облысына 413 және Ақмола облысына 90 отбасы қоныс аударған. Еңбекке қабілетті 1,000-ға жуығы жұмысқа орналастырылды. Осыған орай бірінші кезекте баспана мәселесі қолға алынады. Келесі жылдан бастап әр отбасыға жеке үй салынады. Жеке үй салынады, сол үйге олар 5 жыл тұрып, 5 жыл тұрса, онда 5 жылдан кейін оларда мүмкіндік болады сол үйді өзінің атына аударуға. Өзінің атына аударып, кейін ай сайын біздің расчет бойынша 20-25 мың теңге ай сайын төлеп тұрса, толығымен қарыздарын төлеп болынсын, толығымен уже үй сол кісілердің атында болады. Осылайша алдағы 2 жылда оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударған 3,000 адам баспанамен қамтылмақ. Қарлығаш Қайыпбекова, Әлібек Әлиев, Хабар 24, Астана. Елімізде нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында тығыз орналасқан аймақтардан тұрғындарды жұмыс күші аз өңірлерге көшіру жалғасын табуда. Мәселен, жыл басынан бері аталған жоба аясында Жамбыл, Қызылорда, Алматы облыстары мен Шымкент қаласынан солтүстікке 370 отбасы қоныс аударды. Бұл
1257 адам. Олардың барлығы баспанамен қамтылып, жұмысқа орналастырылды. Солтүстік Қазақстан облысын дамытудың 2018-2021 жылдарға арналған кешенді жоспар бойынша оңтүстік өңірден көш түзген сүйгендерге 3000 тұрғын үй салынатын болады. Өйткен аймақта әлі де мамандар тапшы. Қазіргі кезде облыста 1000-нан жуық бос орындар бар. Соның ішінде біріншіден бюджеттік саласында мұғалімдер және дәрігерлер, және тағы да ауыл шаруашылығында агрономдар, ветеринарлар, сондай механизаторлар тапшылық. Атырауда ауыл шаруашылығы жәрменкесінде азық-түлік бағасын заңсыз көтеру дерегі анықталды. Тұрғындардың шағымына сәйкес қалалық әкімдік жүргізген тексеру барысында саудагерлердің тауар бағасын негізсіз арттырғаны байқалды. Келісім бойынша жәрменкеде сауда жасайтын тұлғалардан орынға ақы алынбайды. Онан өзге де жеңілдіктер бар. Ал олар өз өнімдерін нарық бағасынан 10-15% төмен сатуға міндеттелген. Бірақ саудагерлер картоптың бағасын белгіленген 90 теңгеге емес, 130 теңгеден және етке 400 теңге үстеме қосып сатқан. Тексеру кезінде ондаған алыпсатардың бағаны негізсіз көтерген анықталып, жауапкершілікке тартылды. Жалпы Атыраудың тұрақтандыру қорында 1535 тонна көкөніс пен картоп сақтаулы. Олар ішкі нарықты реттеуге игі ықпалын тигізетін болады. Стабилизационный фонд региона. Тұрақтандыру қорында 1270 тонна картоп, 115 тонна пияж және 100 тонна сәбіз бен 111 тонна қызылша сақтаулы. Олардың бағасы арнайы комиссияның ұйғарымымен анықталады. Бұл өнімдер базар нарқынан 10-15 теңгеге арзан сатылады. Елімізде жыл сайын тұншықтырғыш улы газдан уланып, салдарынан ажал құшқан азаматтардың саны артып келеді. Мәселен, 2016-2017 жылғы жылыту маусымында 35 адам улы газдың құрбанына айналса, былтырғы жылыту маусымында улы газдан 55 тұрғын көз жұмған. Неге адам өмірін жеңілдетуге арналған отынның бұл түрі жыл сайын ондаған отбасын қайғыға душар етеді? Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев жауап іздеп көрді. Биылғы жылы маусымы қарқын алмай жатып, үш бірдей қайғылы оқиға тіркелді. Маңғыстау жеріндегі Жаңаөзен қаласында от жағатын жерді жуынатын бөлмеге айналдырудың кесірінен екі бала уланып ажал құшты. Алдын ала тергеу барысында газ пешінің желдеткіші жоқ. Қазандықтың ақау шыққанда автоматты түрде газды сөндіретін құрылғысы болмаған анықталды. Тағы бір оқыс оқиға Шымкентте болды. Түссіз түтінге тұншыққан 5 адамның біреуі қаза тауып, қалған 4-еуі ажалдан аман қалды. Жалпы еліміздің оңтүстік өңірінде осындай деректер өзгелерге қарағанда көп тіркеледі. Мәселен, былтыр 32 адам газдан уланып көз жұмды. Ескеретін жайт, жылы маусымы енді басталды. Газ құрғыларын пайдалану кезінде мына көп қабатты үйлерде әсіресе осындай құрғылар пайдаланады. Осындай кезде газ құрғыларын орнату тәртібі бұзылады, техникалық ақаулықтар пайда болады, оған немқұрайлы қарайды жаңағы тұрғындар. Осы олардың салдарынан осындай улану оқиғалары тіркеліп отырады. Ал республика бойынша статистикаға көз жүгіртсек, еріксіз көңілге кірбің ұялайды. Соңғы 5 жылда барлығы 200-ден астам азамат қайтыс болыпты. Көп жағдайда олардың өліміне жуынатын бөлмеге рұқсатсыз орнатылған газ қондырғылары себеп болған. Осындай қайғылы оқиғалар қайталанбас үшін үй-үйді аралап, газ қондырғылары мен құбырларын тексеретіндердің өзін қадағалау керек. Яғни барлық аймақта оларды бақылайтын газотехникалық инспекция құрылуы тиіс. Газ саласындағы ұлттық оператор осындай шешім ұсынып отыр. Қазіргі кезде көптеген жауапкершілігі шектеулі серіктестер бар, не болмаса жеке кәсіпкерлер бар, солар рұқсат қағазын алып алады да жаңағы газ қондырғыларын тексеруіне өтеді, және де түтін шығарғыш пен желдеткіштерді тексеріп, соларды тазалаумен айналысады. Олардың бәрін енді тексеретін және жұмыстарын тексеретін және де бір жүйеге келтіретін мекеме керек. Пәтер иелері үй ішіндегі газ қондырғылары мен мұржалар желдеткіш үшін жауапты. Газ және газбен жабдықтау туралы заңда осылай делінген. Алайда тұрғындар оған жеткілікті дәрежеде мән бере бермейді, дейді мамандар. Түптеп келгенде бұл олардың денсаулығына тікелей әсер етеді. Ал бұл дәрігерлер уәжі. Ванная комната, у нас помещение, которое меньше. Жуынатын бөлмеде ауа айналымы баяу жүреді. Мұнда газ басқа бөлмелерге қарағанда тез жиналып деуге болады. Көп жағдайда табиғи газ иесіз түсіз болады. Улану қаупі жоғары. Сондықтан абай болған жөн.
Газ қондырғыларының істен шығуы өртке де себеп болады. Бір текше метр газдың жанып кетуі үшін 10 текше метр ауа қажет. Жуынатын бөлмелерде ондай мүмкіндік жоқ. Сондықтан суды жылытатын газ қондырғыларын аталған бөлмелерге орнатуға рұқсат берілмейді. Мамандар осыны ескертеді. Нұршапағат Несіпбаев, Асхат Қарағойшиев, Хабар 24, Астанадан. Астанадағы қоғамдық көліктерде жол ақысын төлеуден жалтаратындар саны азаймай тұр. Картаны автоматты қондырғыларға бастым деп, артынша өтірігі ашылатындар көп. Осылайша ақы беруден жалтармақ болған 5200-ден аса адамға жалпы құны 25 миллион теңге айыппұл салынған. Жолаушы тасымалымен айналысатын мамандар болса, автобустағы мәдениет әлі де төмен деп қынжылады. Тақырыпты қорған Төреқожа тарқатсын. Елордадағы қоғамдық көліктерге өткен шілдеде сараланған тариф енгізілді. Содан бері автобус парктері бір шама пайдаға кенеліп жатыр. Бюджет түсімі де артты. Айталық электронды төлем жүйесі арқылы табыс көлемі 300 миллионға дейін ұлғайған. Сондықтан картаның шарапаты мол дейді мамандар. Бірақ бұл жаңашылдық даудың басы болды. Автоматты төлем жүйесі енгізілгелі жүргізушілердің де нұсқаушылардың да жұмысы ауырлады. Дұрысы жүйкелері жоғаратын болды. Себебі әр жолаушыдан картаңызды бастыңыз ба деп сұрай бергенді кім жақтыра берсін. Дауласат, егер ақы төлемі күні әшкереленсе, соңы жанжалмен тынады. Бір сөзбен айтқанда, автобустағы мәдениет әлі де төмен бізде. Халықтың өте мәдениеті төмен, бізбен дауласат. Сосын ақшаларын уақытында түспесе төлегілері келмейді. Сосын ақшаларын төлегілері келмейді. Сосын час пик уақытта ешқайсы карточкені баспайды. Тексеріс келген кезде, баспаған кезде ұсталса, өздері уже солармен дауласады. Сосын оған біз да жауаппыз ғой, жауаптымыз. Оған біз қарап жүруіміз керек. А если біздің тексерушілеріміз келіп кетсе, бізге жазып кетеді. Біздің уже премиямызда, айлығымызда төмендеп қалады. Сөзінің жаны бар. Тексерістен соң жол ақысын төлемі күндер анықталып жатса, сөгіс естейтін автобустағы нұсқаушылар. Сондықтан автоматты төлем жүйесі әлі реттеле қоймады басқалада. Картаға қапалылар көп. Салған ақшамыз тез таусылады. Яки уақытында түспейді деп адамдар наразы. Карталық неде тақшалар, ол өте тез бітеді. Өте тез бітеді. Халықтың өздері айтқан, ана бұрын не карточкалар болған, айлық алатын. Ол өте бірнеше есе тиімді халыққа пайдалы болғаны. Картаға салған ақша түспейді. Ана магазиндарға, супермаркеттерге қойып қойған ол түспейді. Ол 2-3 күн өсін, бірақ түседі. Иногда вообще түспейді. Көп адамдарына қашықтан салған кезінде, интернеттен салған кезде ол бірден түспейді. Біз оны өзіміздің сайтымыздағы, біздің ресми сайтымыздағы шартты айтып кеткеміз. Әр адам оны қашықтан толтырған кезде онымен келіседі, ол бір сағат бірден емес, яғни 24 сағат ішінде түседі деген. Сол себепті көп адамдар түсіз жүректің салдарынан оны бірден салып автобусқа отырудың кезде соны байқап жатады. Бірақ ол ақшаның барлығы ол карточкаға түседі. Ал қашықтықтан салған ақшаңыз уақытында түспесі, мынадай терминалдар барын білесіз. Бірақ бұл жерде де жағдай мәз емес. Ағы жығы адам, ұзын сонар кезек. Жалпы қала бойынша картаны толтыруға арналған 30 терминал, 6 мамандандырылған касса жұмыс істейді. Сонда да кезек қысқарар емес. Терминалдар аз енді. Тағы да көп болу керек, басқа точкалар қою керек та. Қашан да келсек адам көп болады. Жұмысымыздан қаламыз, тонып қаламыз. Астрологтардың бәріне де осылай қойса, қиналмас еді. Жылдам-жылдам келеді де, өздері алып кетер еді. Кезек күту мәселесі жыл соңына дейін шешіледі. Астана LRT серіктестігінің өкілдері мәлімдегендей, желтоқсан айында елордада картаға ақша салатын қосымша 100 бөлімше ашылады. Қош, қазір шаһардағы қоғамдық көліктерді картамен қатынайтындардың қатары 93%-ға жеткен. Сондықтан кондуктор атаулы атымен жоқ, нұсқаушылар ғана бар. Енді автоматты төлем көрсеткіші 97-99%-ға жеткенде автобустарда тек жүргізушілер ғана қалады. Ал елордалықтар арасында осы картамен қатынаудың құны алдағы уақытта қазіргідей 90 емес 180 теңге болады деген қауесет тарап кетті. Алайда мамандар мұны жоққа шығарды. Шілдеде енгізілген жаңа тариф әлі сақтала бермек. Қорған Төреқожа, Арман Ақшабаев, Хабар 24, Астана.
Жахан жаңалықтар мен жалғастырамыз. Индонезиялық құтқарушылар ұшақ апатынан қаза тапқан 10 адамның денесін тапты. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, кеше Lion Air компаниясына тиесілі ұшақ Джакарта әуежайынан шыға салысымен шамамен 13 минуттан кейін радардан жоғалып кеткен. Ол Индонезияның Ява аралының батыс жағалауындағы теңізге құлаған. Ресми дерекке сүйенсек, борттағы 189 адамның үшеуі бала, сондай-ақ онда 2 ұшқыш және 5 жол серіктің болғаны анықталды. Олардың барлығы да ажал құшты. Мұнан бөлек Индонезия қаржы министрлігінің 20 лауазымды тұлғасы отырған. Ұшақтың құлауына жанармай багының өртенуі себеп болған. Қазір апат орнында іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Германия канцлері Ангела Меркель Христиан демократиялық одағы партиясын басқарудан бас тартты. Осылайша ол басқару мерзімі аяқталғаннан кейін үкіметтен кететін болып шешті. Бұл туралы ол елдің басқарушы партиясының жиналысы кезінде мәлімдеді. Меркельдің саясат аренасынан кетуі Еуроодақтың болашағына қалай әсер етуі мүмкін? Бұл туралы әріптесім Бақыт Топтаева Шартара байдарында баяндайтын болады. Бақыт, кеш жарық, енді тұтас неміс халқының анасындай болып кеткен Ангела Меркель кеткеннен кейін не болмақ? Білесіз бе, Әнуарбек, жалпы Меркельдің кетуі тегінен-тегін емес. Өйткені оның ол басқаратын партияның саяси беделі төмендеп барады. Бұл туралы сәлден соң толығырақ айтатын боламыз. Қатаң тәртібімен, бұлтартпас шешімдермен танылған Ангела Меркельдің басқару мерзімі 2021 жылы аяқталмақ. Канцлердің 2005 жылдан бергі неміс халқын басқарып қана қоймай, Еуропалық одақтың тұтас тағдырына ықпалын тигізген белгілі. Алайда өзі басқаратын Христиан демократиялық одағы партиясының Бавария мен Гессендегі сайлауда жеңіске жеткенімен мардымды нәтижесіз көрсетті. Бұл басқарушы партияның халық қолдауынан айырылып бара жатқанын білдіреді. Осыны мойындаған Ангела Меркель әр нәрсенің өз уақыты болатынын аңғартты. Auf dem nächsten Bundesparteitag der CDU im Dezember in Hamburg werde ich nicht wieder. 90 айында Гамбургте өтетін Христиан демократиялық одағы съезіне мен өз кандидатурамды ұсынбаймын. Бұл менің Германияның федералды канцлер ретіндегі 4-ші әрі соңғы мерзімім болмақ. 2021 жылғы сайлауда Христиан демократиялық одағы атынан сайлауға түспеймін. Сондай-ақ хаттама ішінде ескертіп айтарым, бұдан былай мен ешбір мемлекеттік лауазым үшін күреспеймін. Das will ich nur zu Protokoll geben. Естеріңізге салсақ, өткен жексенбі күні Германияны Гессен аймағында сайлау өтіп, оның нәтижесі бойынша Меркель басқаратын одақ басын дауыспен жеңіске жеткен. Алайда дауыс беру нәтижелері көңіл көншітерліктей болмады. Бұл жолы канцлердің партиясы 27,12% дауыс жинады. Ал орталық солшыл социал-демократиялық партиясы 19,16% дауысқа ие болды. Бұл 5 жыл бұрынғы сайлау қорытысымен салыстырсақ, Христиан демократиялық одақ Гессенде 38,13% дауыспен алға шыққан. Жалпы соңғы сайлауда Бавария халқы да басқарушы партияға айтарлықтай көп дауыс бере алмады. Сонымен Ангела Меркель мен оның партиясына неміс халқы не себепті бұрынғыдай сенім білдіре алмай отыр. Сарапшылардың пікірінше бұның бірнеше себебі болуы мүмкін. Олардың ішіндегі ең негізгісі миллиондаған мигрантты қабылдауы. Қателіктің кесірі. Осыдан бірер жыл бұрын Еуроодақтың көшбасшысы деп танылған Меркель Христиан демократиялық одақты басқарудан бас тартып отыр. Бұған себеп Германияға 1 миллионнан астам босқынды қабылдауы. Біз бұған төтеп береміз, деді ол. Алайда қиындыққа қарсы тұра алмады. Мигранттардың дағдарысы оның саяси беделіне нұқсан келтірді. 2015 жылдан бері қалыптасқан жағдайдың қалай өрбігенін көріп отырмыз. Ол кезде Меркельдің миграциялық дағдарысқа жауап қатуы дұрыс болмады. Ақыр аяғы бұл шешім оның саяси беделінің төмендеуіне алып келді. Ангела Меркель өзін-өзін тығырыққа тіреді. Оның Еуроодақ аймағының дағдарысы мен босқындар дағдарысы кезіндегі іс-әрекеті еуропалық әріптестер тарапынан қолдау таппады. Қазір ол соған зәру болып отыр. Ал босқындар мәселесі жөніндегі өзінің партиясы ішіндегі даудамай, оның жақтастарымен қарым-қатынасын суытты. Меркельдің биліктен кетуі Еуроодақтың дамуына әсер етуі мүмкін. Саяси беделі зор канцлер Еуропадағы мәселелерді реттеуге атсалысып келеді. Сонымен қатар саясат аренасындағы әріптестермен тиімді қарым-қатынас құра білді. Мәселен, Vanity Fair баспасы канцлердің биліктен кетуі көрші Франция президентіне оңайға соқпайтын жазады. Ал The Guardian баспасы Еуропа елдерінің бірлігіне кері әсерін тигізеді дегенді алға тартады.
Францияның Эммануэль Макрон үшін бұл қолайсыз уақыт болмақ. Ол өзін Брекситті жақтаушылардың қолдаушысы ретінде көрсетіп, алдағы мамыр айында өтетін Еуропалық парламенттің сайлауына ықпал еткісі келеді. Алайда саяси тұрғыдан тәжірибесі аздау, әрі өз елінде беделі төмендеу Макрон Меркельдің қолдауынсыз қалса, оның да саяси беделі төмендемек. Меркель тұрақтылық пен тәртіптің символы. Еуропалық одақтың бейресми көшбасшысының Германиядағы 2021 жылғы сайлауынан қатыспай саясаттан кетуі Еуропадағы тұрақтылық пен ауызбіршілікке селкеу түсіруі мүмкін. Осыған байланысты Еуропадағы жағдай екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі қалыпқа келеді деген қауіп бар. Еуроодақтың бейресми басшысы саналатын Ангела Меркель осымен еңбек демалысына аттанатын сыңайлы. Дей тұрғанмен, оның басқару мерзімінің аяқталуына әлі 2 жыл бар. Оған дейін Еуропа мен жалпы Германияда жағдай сан мәрте өзгеруі мүмкін, дегенмен біз жағдайды жіті назарымызда ұстайтын боламыз. Жақсы, сіздерден ақпар сұраймыз енді. Редакциямызға жаңа ғана келіп түскен ақпарат. Бүгін елбасы Ақордада мемлекеттік хатшы Гүлшар Әбдіқалықовамен кездесті. Басқосуда Нұрсұлтан Назарбаевқа президент жанындағы консультативтік органдардың қызметі жайлы баяндалды. Сондай-ақ ұлттық және мемлекеттік мерекелерге дайындық барысы пысықталды. Бұл бағытта жұмыстардың сапасына баса мән беру керек деді елбасы. Сонымен қатар Гүлшар Әбдіқалықова әдебиет пен өнер саласындағы мемлекеттік наградалар мен сыйлықтарды тағайындау комиссиясының қызметі жөнінде мәлімет берді. Алдымызда үлкен шаралар келе жатыр. Мемлекеттік емес органдардың жиналысы, президенттің күні, тәуелсіздік күндері дайындықтар жүріп жатқан шығар. Солардың барлығын сұрайын деп шақырып отырмын. Комиссияның қорытындыларын жасап жатырмыз. Президенттің маңындағы кеңестер, комиссиялар, жылдық қорытындылар. Комиссиялардың жұмысының барлығын өткізіп жатырмыз. 90 сайын белгіленген мерзім бойынша кейбіреулері жылына бірнеше рет болады, кейбіреулері 4 рет болады. Қазіргі енді басты әдебиет пен өнер саласындағы сыйлық беру мемлекеттік. Екі отырыс болды, әдебиеттегі қауымдастықтармен бәрімен келісілді, қаралды. Соңғы қорытындыларын қарап жатырмыз. 2020 жылға дейін елдегі барлық мектептер мен балабақшалар бейне бақылау жүйесімен қамтылады. Бұл туралы парламент сенатында өткен комитет отырысында мәлім болды. Жиында білім және ғылым министрлігінің өкілдері бейне бақылау жүйесімен қамту көрсеткіші әзірге 60% екенін алға тартты. Оны арттыру үшін жергілікті атқарушы органдармен жұмыс жалғасып жатыр. Бұл міндет таяуда жарияланған президент жолдауында жүктелген болатын. Бұған қоса 1 мен 3 жас аралығындағы балаларды бөбек жаймен толық қамтуға жет. Мемлекеттік бағдарламамызда осылай жазылған, бізде 20 жылда 100% балаларды балабақшамен қамтусыз қарастырған. Қазір бізде де 93%. 3-6 жасар балалардың арасында. Ал егер 1-3 жасқа келгенше, қазір бізде 50%. Ол әлі бізде жұмыс істеуіміз қажет. Солтүстік Қазақстан облысында елбасы жолдауынан кейін 43 мың адамның айлығы артады. Бүгінгі таңда 10-нан астам кәсіпорын жұмысшылардың жалақысын көтеру жөнінде шешім қабылдады. Солардың бірі Бескөл ауылындағы мал сою кешені. Биыл іскер азамат ет өңдеуге де ден қойып, шұжық өнімдерін дайындай бастады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Бұл заманауи мал сою бекеті. Кешенде жылқы, сыйыр, қой, шошқа Германияның озық құрал жабдықтарында жіліктеледі. Іскер азамат Мәскеуді 1,5 мың тонна етпен қамтамасыз етуге келісім жасасты. Сауда саттықтың артуы жалақыны көтеруге мүмкіндік берді. Бүгінгі таңда әр жұмысшының жалақысы 20%-ке көтерілді. Біздің басты мақсатымыз да осы. Олардың әлеуметтік жағдайын жақсарту. Ал ол өндіріс көлеміне байланысты. Өндіріс көлемі артып келеді. Еттің басым бөлігі өңдеуге жіберіледі. Кәсіпкер бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша алған демеу қаржыға цех салды. Онда шұжық дайындалады. Бас технолог Людмила Федухина Көкшетаудан келіп жұмыс істейді. Меня пригласили, я увидела эти идеальные условия. Мені мұнда шақырды. Жұмыс жағдайын заманауи құрал жабдықтарын көріп бірден келістім. Көп жылдық тәжірибем бар. Бар білгенімді жастарға үйретіп жүрмін.
Скер азамат жас мамандарды дайындауды да қолғалды. Ол жергілікті университетпен келісіп, кәсіпорында азық түлік қауіпсіздігі кафедрасын ашайын деп жатыр. Солтүстік Қазақстаннан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Хабар 24. Биыл Түркістан облысында атаулы әлеуметтік көмектің жаңа жүйесі бойынша 173 мың азаматқа қолдау көрсетіліп, 2,8 миллиард теңге қаржы берілген. Оның ішінде 2580 адам өз ісін ашып, кәсіпкер ретінде тіркелген. Сондай-ақ 54 мың азамат нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасына қатысқан. Өңірдегі ілкімді жобаның игілігін көріп отырған тұрғындар жайында тілшіміз Жандос Жұмабек айтып береді. Кентаулық Азымхан Мұсақановтың таза ауыз су шығаратын сеғ ашқанына көп бола қойған жоқ. Істің көзін таба білетін кәсіпкер жігіт атаулы әлеуметтік көмектің жаңа жүйесі бойынша 300 мың теңге қаржылған. Оған өз қаражатын қосып су тазартатын қондырғы сатып алыпты. Ісі оңала бастаған соң ауылдың 4 азаматын жұмыс қалған. Доставщик көп жұмыс атқарам. Суға деген сұраныс көп қаз. Күнде 20-30-дай су доставка түседі. Бізге звондайды, біз келеміз, суды артамыз, апарып орнатып береміз. Айлығымыз алатық, жақсы жұмыс. Жаз айларында таза ауыз суға деген сұраныс артады. Сол кезде күніне 100 дана 20 литрлік құтыдағы ауыз су шығарады. Жаңа цехтағы құрылғылар Ресейден әкелінген. Барлық технологиялық процесс сапа стандарттарына сәйкес жүзеге асырылады, дейді кәсіпкер. Үкіметтің бағдарламасынан ақша алып, өз мына цехімді салып, қазір өсіп істеп жатыр. Фильтр, российский компанияның фильтрі, 9 сапалы. Бұл судың иісін, дәмін, құм тасын ұстап қалатын фильтр. Бұл 6 тонна су өндіруге қауатады күніне. Болашақта литровый сулар құйсам ба деймін. 0,5-тен 20 литрге дейін су құйсам ба деймін. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап еліміздің барлық аймағында атаулы әлеуметтік көмектің жаңа жүйесі іске қосылды. Осы жүйе бойынша Түркістан облысында 173 мың азаматқа атаулы әлеуметтік көмек көрсетілген, яғни 2,8 миллиард теңге қаржы берілген. Сондай-ақ атаулы әлеуметтік көмек алған 2580 азамат өз ісін ашып, кәсіпкер ретінде тіркелген. Бүгінгі таңда осы еңбекке жарамды отбасы мүшелерінің ішінде осы атаулы әлеуметтік көмектегі 23 мың азаматты жұмыспен қамту шараларына қатыстырдық. Оның ішінде мына 23 мыңның 20 мыңға жуық азаматы тұрақты жұмыспен қамтамасыз етуге мүмкіндік болды. Осы көрсеткіш бойынша біздің облыс алдын қатарда келе жатыр республика бойынша. Сонымен қатар биыл өңірде 54 мың азамат нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасына қатысқан. Бағдарламаның бірінші бағыты бойынша 8 мыңнан аса тұрғын қысқа мерзімді кәсіптік білім беру курсына оқуға жіберілген. Осы бірінші бағыт шеңберінде әр ауылға өз шебері атты акциясының аясында жұмыстар жасаған болатынбыз. Осы жылда осы акцияның аясында жұмыстарды ары қарай жалғасын тауып, 2500-ден аса азамат осы әр ауылға өз шебер мамандығымен қысқа мерзімді кәсіптік оқуға жолданды. Және де 4000-нан аса азамат осы оқуын бітіріп, оның 60-тан аса пайызы тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілуге қол жеткізіп отырмыз. Сондай-ақ өңірде 1700-ден астам азамат бизнес бастау жобасы арқылы оқып сертификат алыпты, ал оның 584-і шағын несиеге қол жеткізгендер. Жалпы әлеуметтік жұмыстар, жастар тәжірибесі және қоғамдық жұмыстар сияқты үш бағыт бойынша облыстың көрсеткіштері 100%-ды қамтып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысынан. Алматы аулалары жыл сайын түрленіп абаттандырылды. Биылдың өзінде қала бойынша 605 тұрғын үйдің ауласы жөндеуден өткізіліп жаңартылды. Әкімдік қала тұрғындарының салауатты өмір сүруіне барлық жағдай жасалу керек деген ұстанымда. Аулада балалар мен жасөспірімдерге қажетті алаңқайлар ғана емес, ересектерге де арналған жаттығу жабдықтар орнатылған. Соңғы үлгіде абаттандырылған әдемі аулаларды көріп қайтқан тілшіміз Индира Оразалинова тарқатады. Алматылықтар үшін барлық жағдай жасалады. Әрбір тұрғынның салауатты өмір салтын ұстануына мүмкіндік мол. Үй алдында арнайы жабдықталған алаңқайлар енді балаларға ғана емес, ересектерге де ұзақ жыл бойы қызмет етеді. Ағаштарды отырғызды, жаңа покрытие жасаған. Балаларымыз аман есен көзіміздің алдымызда ойнап жатыр кешке дейін. Осындай жақсы әдемі двор болды. Біздер өте ризамыз, өте бақыттымыз. Бұдан артық не керек? Біздер осы жерде демалып, отырамыз кешке таман, әңгімелесіп, қыдырып, сөйлесіп. Бізге ұнағанда поляға міне газон жасады, баскетболный аулалар жасады, барлығы ағаштар отырып, бәрі әдем болды.
Екі айдың ішінде бұрынғы ескі аула жөндеуден өткізіліп қайта жабдықталған. Аула жобасындағы әрбір нысан егжей-тегжейлі зерттеліп ойластырылған. Екі үлкен алаң құрылысында кішкентай бөбектерге әткеншектер мен сырғана алаң қарастырылған. Жасөспірімдерге футбол, баскетбол ойнайтын алаңдар европалық стандарттарға сай жасақталған. Ал ересектерге жаттығу құрылғылар қызмет етеді. Қарттар үшін де қолайлы демалыс алаңы салынған. Алаңға орнатылған әрбір арт нысан дизайнерлік жобаны толықтыра түседі. Арнайы қалқаны бар орындықтар мен серуендеуге ыңғайлы резеңке төсемелері жайлы өмірге лайықты дейді тапсырысты орындаған мердігер компания өкілдері. Тренажерлардың көпшілігі таза табиғи өнімдерден жасалған. Дизайнерлер жұмыс істеді, мүсіндерді Қазақстанның мүсіншілері жасаған. Қаламызды көркейту жөнінде аулаға қойылған асық, жан-жануарлар біздің көмек ретінде, қала осы қалаға сыйлық ретінде біз өзіміздің атымыздан қойып бердік. Осы аулаға екі айдың көлемінде бітіріп шықты осы жерді. Қала тұрғындары үшін қауіпсіз және жайлы жағдайлар жасалу мақсатында үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Бізде осыған орай арнайы бағдарлама жүзеге асырылады. Бұл бағдарлама шеңберінде соңғы үш жылда 3700 ауланың ішінде 1400 аула осы жөндеу жұмыстарымен қамтылған. Бұл жөндеу жұмыстары осы келесі жылда жалғастырылады. Сөйтіп 2020 жылға дейін қаладағы 100% аула жөндеу жұмыстарымен қамтылады. Қала әкімдігі Алматының әрбір ауласы абаттандырылып 2020 жылға дейін толығымен жаңартылады деген жоспарды алға қойып отыр. Мақсаты сәулеті жарасқан нысандар қатарын арттырып, қалалықтарға ыңғайлы өмір сүру ортасын қамтамасыз ету. Индира Оразалинова, Ерлан Әбжанов, Хабар 24, Алматы. 5 қараша күні елордада Digital Bridge халықаралық инновациялық форум өтеді. Бұл еліміздің IT саласындағы ең ауқымды шара. Оған 50-ден аса мемлекеттен мыңдаған мейман келеді деп күтіліп отыр. Форум Еуропа мен Азия арасында цифрлық көпір қалыптастырып, электронды үкімет, технологиялық кәсіпкерлік және 4-ші өнеркәсіптік революция бастамаларын ілгерілетуге бағытталады. Оның аясында Digital Bridge Awards байқауын өткізуде жоспарда бар. Яғни еліміз бойынша үздік цифрлық трансформация жобалары анықталады. Сондай-ақ Астана Хаб халықаралық технопаркіне таныстырылымы өтуі тиіс. Айта кетейік, ауқымды шара Экспо көрмесінің алаңында ұйымдастырылады. Digital Bridge Awards 3 номинациядан тұрады. Бірінші номинациясы ол үздік цифрлық бастама, екінші номинация үздік IT компания және үшінші номинациясы үздік цифрлық кеңсесі. Біз бәсекелестікті арттыру үшін қатан іріктеу критерияларын анықтаған жоқпыз, бірақ дегенмен әр байқаудың өзінің біршама критерийлары бар. Үздік цифрлық бастамада біз ең бастысы осы жоба әлеуметтік маңыздылығына қарадық. Және де экономикалық тиімділігі бар ма? Соған назар аударамыз. Ұлттық электронды кітапхананың 89 елде тұрақты оқырманы бар. Соңғы кезде отандық кітаптарды цифрландыруға ерекше көңіл бөліне бастады. Соның нәтижесінде қазір интернетке ондаған мың оқулық салынып, әлемнің түкпір-түкпірінде оларға деген сұраныс артқан. Ал бастаманы қолға алған Нұржан Жолдабалинов 2020 жылға дейін елімізде шыққан барлық кітап осылай электронды нұсқаға ауыстырылатынын айтады. 100 жаңа есім жобасының жеңімпазымен әріптесім Аслан Қаженов тілдесіп қайтты. 100 жаңа есім біреулердің жұлдызын жағып берді, ал басқалардың жауапкершілігін арттырып жіберді. Біздің кейіпкер сөзсіз екінші топқа жатады. Өйткені бір көргеннен ақ оның қарапайым, кішіпейіл және еңбекқор екені байқалып тұр. Айтуынша жобадағы жеңіс еліміздегі кітапхана саласына үлкен дүмпу әкеліпті. Өйткені сала мамандарына бұрын осыншалық көңіл бөліне бермейді. Ал Нұржанның жетістігі кітапханаға қатысты қалыптасқан теріс қағидаларды бұзып, нағыз білім, ғылым және IT саласының ордасы екенін дәлелдеді. Жүз жаңа есімі кітапхана шекір деген, олды бір мысалға пиардың бір жолы деп айтуға болады. Неге? Өйткені қазіргі кітапханашылар, олар жай ғана емес, олар мобильді кітапханашы деп айтуға болады. Неге? Өйткені біздің кітапханашының имиджін көтеру керек.
Өткенде өте төмен деңгейге түсіп кеткен. Мысалға басқа, мысалы батыс елдерін алсақ, ол жақта кітапханашы деген олар үлкен маман есептелінеді. Сол сияқты бізде де Қазақстанда осы кітапханашы мамандығын әлі асқақтап көтеру керек. Кітапханашылар беделін көтеру үшін Нұржан не істеді? Ол осыдан 11 жыл бұрын ұлттық академиялық кітапханаға қызметке келіп оқулықтарда электронды нұсқаға аудара бастады. Бүгінге дейін дәл осылай интернетке 46 мың кітап жүктелген. Оған параллель Қазақстан оқулықтарын латын қарпіне аударумен де айналысып жүр. Болашақта біздің өскелі шыққан жас өспірімдер, олар 2025 жылдан бастап тек қана латын қарпінде оқи бастайды, мысалы алфавиттің бәрін. Сонда олар мысалға 70-ші, 80-ші, 90-ші жылдары шыққан кітаптар, мысалға Мұхтар Әуезовтің Абай жолын алсақ, ол кітаптарды мүмкін қайтадан латын қарпіне шығармайды. Сол үшін жаңа электронды кітапхана ол сол көмекші ретінде кез келген кітапты алып, осы біздің қазақ классиктарды сол жаңа кирилицадан 1-2 минутта жаңағы латын қарпіне аударып береді. 100 жаңа есім жобасы кейіпкеріміздің жұмысқа деген ынтасын арттырып, еңбек өнімділігін еселей түскен. Сондықтан бастамаға жоғары баға беріп отыр. Әсіресе енді таңдауға түсіп жатқандар арасында осындай көп елене бермейтін саланың мамандары топ жарса екен деген ниет тілегі бар. Аслан Қаженов, Асхат Қарақошев, Хабар 24, Астана. Ары қарай спорт алаңында еңбек өнімділігін арттыру мен кәсіпкерлікті дамыту тақырыбын әріптесім Жамбыл Зейнолла кеңінен талқыламақ. Жамбыл, кеш жарық, тізгін өзіңде. Нұрбек, рахмет, қайырлы кеш. Олай болса қонағымен таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, халықты жұмыспен қамту және еңбек нарығын дамыту департаментінің бас сарапшысы Азамат Әмет студиямызға келіп отыр. Сәлден соң жалғастырамыз. Азамат, студиямызға қош келдіңіз деп хабарымызды бастаймыз. Енді бұл бүгінгі бағдарламамыз осы еңбек бағдарламасына қатысты болмақ бүгінгі тақырыбымыз. Бұл бағдарлама үш бағыт бойынша жүзеге асып жатыр екен, соның бір алғашқы екі бағытына тоқталып өтсек. Жалпы бағдарламаның жүзеге асыруға 113 миллиард теңге бөлінген екен дейді, бұл қаражат қандай мақсатта жұмсалды? Иә, 2018 жылы бұл еңбек нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасын жүзеге асыруға 113 миллиард теңге бөлінді. Яғни бұл еңбек ресурстарын білімділігін арттыру, жаппай кәсіпкерлікті дамыту, жұмыссыздар мен өзін өзі жұмыспен қамтығандарды нәтижелі жұмыспен қамтуға, жұмысқа орналастыру мақсатына, осы мақсаттарға бөлінген игерілген ақша. Негізі өздеріңіз білетіндей, қазір қолданыстағы еңбек бағдарламасы негізі үш бағытта жүзеге асады. Оның бірінші бағыты техникалық және кәсіптік білім беру және қысқа мерзімді кәсіптік оқыту, яғни бұл бағытқа 24 миллиард теңге бөлінген осы жылға. Екінші бағыт жаппай кәсіпкерлікті дамыту, бұл бағытқа 62 миллиард теңге бөлінді. Және үшінші бағыт оңтүстік жұмыс күші артық оңтүстік өңірлерден солтүстікке көшіру, әлеуметтік жұмыс орындарын ұйымдастыру, қоғамдық жұмыстар, жастар практикасын ұйымдастыру және сондай-ақ бос жұмыс орындары жәрмеңкелерін өткізу, сондай-ақ жұмыспен қамтудың жекеше агенттіктер арқылы жұмысқа орналастыруға 27 миллиард ақша бөлінген. Сонда бәрін қосқанда сол 113 миллиард шығып тұр, иә? 113 миллиард теңге. Яғни бұл жерде айтатын 62 миллиард бұл бюджеттік кредит болып табылады, яғни мемлекеттің қазынасына қайтатын ақша 62 миллиард. Бұл кәсіпкерлерге берілетін шағын несие түрінде болып тұр ғой, иә? Енді осы ақшаның игерілуіне келетін болсақ, енді 113 миллиард бөлінген екен, игерілу қалай болып жатыр? Қазір кезде бағдарламаның бірінші және үшінші бағыттарымен ақша шамамен 90%-ға жуық игеріліп жатыр. Ал қазір кезде жылдың соңына дейін уақыт бар. Ал кредит бойынша 62 миллиард бөлінген ақшаның 42 миллиарды ғана игерілуде қазір кезде, немесе бұл бүкіл бөлінген ақшаның 68%-ы. 42 миллиард игерілді, иә? Енді не себептен бұндай көрсеткіш, мысалы енді 62 миллиардтың 42 миллиарды игеріліп тұр, себебіне тоқталып өтейік. Мүмкін несие беруде қандай да бір кедергілер бар ма, немесе кәсіпкерлер талапқа сай келмей жатыр ма, иә? Негізгі бұл кредит берудің бір тәуекелі, яғни біздің
бағдарлама кредитті жұмыссыздар және өзіне жұмыспен қамтылған азаматтар кредит ала алады. Яғни бізді кредит алу кезінде микроқаржы ұйымдары, банктер болсын, кредиттік серіктестіктер, яғни жұмыссыздарға енді ол кредит төлей ала ма, төлей алмай ма деген сияқты, оның кепілзаты бар ма деген сияқты қиындықтарға тап келіп отыр. Негізі 62 миллиард кепілдік қою керек қой. Кепілдік қою керек міндетті түрде. Кемінде алатын соманың 85%-ына жуын кепілдендіру керек. 62 миллиардтың 45 миллиарды ауылды жерлерде, ауылды жерде кредит беруге жұмсалуға жоспарда негізі, ал 17 миллиардты қалаларда микрокредит беруге арналған. Қазіргі солардың шамамен 42 миллиард қана игерілуде. Жалпы берілген кредиттің сомасы саны 9801 жалпы Қазақстан бойынша. Оның ауылдарда 8887 кредит берілген, қалаларда 1023 кредит берілген. Яғни бұл жерде ауылдар мен қалаларда кредит берудің өзінің шектері бар. Мысалы, ауылдарда кейбір қарапайым жұмыссыз немесе өзіне жұмыспен қамтылған адам 3 миллионға дейін кредит алады, ал шаруа ферма қожалықтары 18 миллионға дейін кредит ала алады. Ал ауыл, ал қалаларда болса кредиттің сомасы анағұрлым жоғары, яғни 10 миллионнан 18 миллион арасында кредит беріледі. Негізінен кредитті ауылды жерлерде ауыл шаруашылық министрлігі, яғни аграрлық кредитный корпорация және ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы жүргізеді. Ал қалаларда ұлттық экономика министрлігі даму қоры арқылы кредитті береді. Енді несиенің жаңа сомасы 3 миллион деп отырмыз ғой ауылдық жерлерде, иә. Енді бұл 3 миллионға қойылатын кепілзат табу мәселесі, бұнда қандай мысалы проблемалар бар деп айтсақ болады? Яғни осы өткен қиындау сияқты ауылдық жерде. Иә. Сондықтан қазір бізде ауылдық жерлерде Қазагрогарант ұйымы бар, яғни кепілзаты жоқ болса, кредиттің 85%-ына жуығын кепілдендіруге алады. Яғни мемлекеттің қарызын ақшасын уақытша былайша айтқанда кепіл ретінде қазагралықтар мемлекет кепілдендіріп тұр ма сонда? Мемлекет кепілдендіріп тұр, иә. Бірақ олардың өзінің екінің бірі оны кепілдендіріп білмейді, арнайы өзінің талаптары, механизмдері бар, қазагрогаранттың өздері шешім қабылдайды оны. Тамаша, енді азамат, бұл жалпы несие алу бұл көпшілік үшін қызықты тақырып деп ойлаймын, иә. Осы ретте несиелеу механизміне тоқталып өтейікші, жалпы кімдер ала алады және қандай құжаттар керек деген сияқты, иә, сұрақтарға. Қандай талаптар бар? Иә, несие алуға үміткерлер ең алдымен бірінші жұмыссыз, яғни өзіне жұмыссыздар және өзіне жұмыспен қамтығандар, шаруа ферма қожалықтары, кәсіпкерлік әлеуеті бар, несие алуға, иә, өзіне жұмыспен қамтығандар халық жұмыспен қамту орталығына олар бірінші жүгінеді. Яғни халық жұмыспен қамту орталығы біздің санаттағы азаматтар ма оны тексереді, яғни жұмыссыз ба, өзіне жұмыспен қамтылған ба. Жаңа категорияға сай, категорияға сай келгеннен кейін барып қолына жолдама беріп қаржы ұйымдарына бағыттайды. Ал сонымен қатар несие алудағы негіз басты шарт оның кәсіпкерлік негіздерінің оқу сертификаты болу керек соңғы 2 жылдағы. Сол құжаттармен және жолдамамен қаржы ұйымына барады. Ал қаржы ұйымына кредит беру бермеу мәселесін банк қаржы ұйымдары өздері шешеді. Қандай мөлшерлеме, пайыздық мөлшерлемемен беріліп жатыр осы несиелер? Жылдық мөлшерлемесі 6%-бен беріледі. Ауылдарда 5 ауылдар және қалалар 5 миллионға дейін, ал мал шаруашылығына арналған несие 7 жыл мерзімге дейін беріледі. Енді жаңа бір сөзіңізді айтып өттіңіз ғой, олардың жаңа білімін көтергендігі жөнінде сертификаттары, иә, құжаттары болу керек деп. Енді осы еңбек бағдарламасы аясында олар сол жаңа тегін түрде оқытылмай ма, иә? Иә, иә. Несие алуға үміткерлер біздің бағдарлама шеңберінде бастау бизнес жобасы арқылы оқыса болады. Яғни бастау бизнеспен оқу үшін жұмыссыз және өзіне жұмыспен қамтылған болу керек, және олар стипендиямен қамтамасыз етіледі, және атамекен кәсіпкерлер палатасы жағынан сүйемелдеу болады. Оқудың мерзімі бір ұзақтығына бір ай мерзімге дейін созылуы мүмкін. Түсінікті. Енді соңғы сұрағымыз, биылға 62 миллиард бөлінген болса, қанша адамды несиемен қамту көзделіп отыр, қаншасы қамтылған? Негізі қазіргі кредит беру елбасының 4-ші әлеуметтік бастамасы, кредит беруді, микрокредит беруді ұлғайту 4-ші әлеуметтік бастамасы осы біздің бағдарлама аясында жүзеге асырылып жатыр. Яғни биылғы жоспар жыл соңына дейін 14 мыңға жуық адамды несиемен қамту жоспарда. Қазіргі таңда 10 мыңға жуығы кредит берілді.
Жыл соңына дейін бізде қазір ауыл шаруашылығы және ұлттық экономика министрліктері кредитті жыл соңына дейін ақшып игереміз деп қазір кезде осындай. Жақсы, олай болса істеріңізге сәттілік тілейік. Осымен енді уақытымыз да соңына келіп жетті. Студиямызға келгеніңізге рахмет, Азамат. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, оның ішінде халықты жұмыспен қамту және еңбек нарығын дамыту департаментінің бас сарапшысы Азамат Әмит студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берді. Нұрбек, осымен айтарымыз осы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, біз жаңалықтарымызбен жалғастырамыз. Бүгін келі Түркістан шаһарында Қожа Ахмет Яссауи кесенесін техникалық қолдау бойынша ЮНЕСКО бюросының бірінші ұлттық семинары басталды. Екі күнге жалғасатын шара барысында Түркістан қаласындағы тарихи мәдени нысандарды қорғау, дамыту, қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері қаралады. Толығырақ тілшіміз Жандос Жұмабек тарқатсын. Түркістан қаласы облыс орталығы болғандықтан болашақта қарыштап дамитын болады. Міне осы кезде дүниежүзілік мұрат тізіміне енгізілген тарихи қалалар дамытудың ЮНЕСКО бекіткен талаптары сақталуы керек. Шаһардағы тарихи мәдени нысандар мен көне жәдігерлер ерекше бақылауға алынуы тиіс дейді жиынға қатысушы мамандар. Сондықтан семинар барысында қауіпсіздік, қорғау, сақтау мәселелеріне ерекше назар аударылды. Тарихи қалашық ландшафтарына бағытталған тәсілдерді енгізу жобалары таныстырылды. Семинардың аясында Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің аумағын, оның қорғау аймағын әрі қарай дамытуды бүкіләлемдік мұраны қорғау конвенциясы аясында солның шарттарын, солардың ұсыныстарын, ұсынымдарын на құлақ аса отырып, әрі қарай дамытуды көздеп отырмыз. Айта кетейік, екі күнге жалғасатын жиынға мәдениетке жауапты сала мамандары мен ЮНЕСКО ұйымының сарапшылары қатысып жатыр. Сондай-ақ бүгін Түркістанға миллионыншы турист келді. АҚШ-тың солтүстік Каролина штатынан келген ерлі зайыпты Уильям және Барбара Бранштерді Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев Яссауи кесенесінің алдында күтіп алды. Меймандарға қазақы дәстүрмен шапан жауып құрмет көрсетті. Түркістан шаһарына келген миллионыншы турист екенімізді білгенде қатты толқыдым. Бұл біз үшін үлкен қуаныш. Қазақстанға алғаш келуіміз бізге қатты ұнады. Бүгінге дейін біз әлемнің тең жартысын араладық. Қазақстан біз барған жүзінші ел. Қонақжайлық танытқандарыңызға рахмет. Әсіресе бізді Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі қатты таңғалдырды. Бірер жылда Түркістан облысы сауда саттығы қайнаған тарихи мәдени нысандарына саяхатшылар ағылған нағыз туризм орталығын айналады. 2018-2025 жылдарға арналған туристік индустрияны дамыту тұжырымдамасы аясында Түркістан облысына келетін туристердің санын 5 миллионға жеткізу межеленіп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан. Геннадий Головкин жақын арада тағы да жекпе-жек өткізу мүмкін. Қазір оның промоутері қызу келісімдер жүргізіп жатыр. Спорт әлеміндегі осы және өзге де жаңалықтар жайында алдағы топтамада. Қазақстандық Геннадий Головкин келесі кездесуін Ұлыбританияда өткізуі мүмкін. Бұл жөнде оның промоутері Том Лефлер мәлімде. Ал оның кезекті қарсыласы ретінде WBA бойынша орта салмақ чемпионы және бүкіләлемдік бокс суперсериясының жеңімпазы Каллум Смит таңдалып отыр. Ол бүгінге дейін 25 жекпе-жек өткізіп, бірде бірінде жеңілмеген. Тіпті 18-ін уақытынан бұрын аяқтады. Сондықтан Головкин тарапы осы боксшымен келісуге ынталы. Ал бұған дейін Геннадий Головкиннің Билли Джо Сандерспен жолығатын жайында айтылып жүреді. Бірақ соңғы допинг дауына байланысты және чемпиондық белдігінен айырылуына байланысты оған қатысты жоспар бұзылды дейді Том Лефлер. Хулен Лапетеги клуб алдына қойған тапсырманы орындай алмады. Ойыншылардың деңгейі мен команданың нәтижесі арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Мадридтік Реал бас бапкердің жұмыстан кетуіне байланысты осындай пікір білдірді. Ресми мәлімдемеде шешімнің дұрыс және уақытлы қабылданғаны айтылады. Еске сала кетейік, корольдік клуб жаттықтырушының қызметінен кеткені жөнінде 29 қазанда белгілі болды. Ол бұл лауазымға жазда ғана тағайындалған еді. Тіпті осы мақсатта ұлттық құраманы жаттықтырудан бас тартты. Бірақ көрсеткіштердің тым төмен болуына байланысты жұмыстан босатылып отыр. Қазір оның міндетін клубтың жастарымен жұмыс жасаған Сантьяго Солари атқарып жүр.
Семейде самбодан дәстүрлі Қабанбай Батыр мемориалы республикалық турнир аяқталды. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен 300-ге тарта балуан қатысты. Бірнеше күн тартысты өткен бәсекеде спортшылар 9 салмақ дәрежесі бойынша жекелеген және командалық есепте сынға түсті. Ерлер арасында Қазақстан кубогын шығыс қазақстандықтар жеңіп алса, әйелдер арасында Түркістан облысы топ жарды. Алматы қаласы және Алматы облысы, Қызылорда облысы командалары күміс және қола медальдар иеленді. Қазақстан премьер-лигасының алтын жүлдесі кімге бұйырды? Бірінші лигадағы бәсеке қалай өрбіп жатыр? Премьер-лигадан кімдер үмітті? Жас футболшылары жаттығатын жасыл алаңдардың жағдайы қалай? Жалпы жаһан футболында қандай қызық бар? Спорт әлеміндегі соңғы жаңалықтарды бүгін сағат 21:30-да овертайм бағдарламасынан біле аласыздар. Астана 5-ші мәрте ел чемпион атанды. Сонымен қатар 1-ші лиганың да өзіндік қорытындысы шықты. Әлем футболындағы соңғы жаңалықтар. Бүгін 21:30-да Хабар 24 арнасынан овертайм бағдарламасын жіберіп алмаңыздар. Естімеген елде көп. Ресейдің Зеленоградс қаласында жаңа мамандық пайда болды. Светлана Лагунова мысықтарды бағып қаққан үшін жалақы алады. Оның мұндай ерекше жұмысқа тұрғанына жарты жыл болған. Бірнеше ай бұрын қала әкімшілігі мысықтарға арналған саябақ ашады. Бірақ оларды баптап күтетін адам жоқ болғасын арнайы конкурс жарияланып, Светлана осы жұмысқа орналасқан. Светлана Лагунова ұзақ жылдар бойы тәрбиеші болып қызмет етіп зейнеткерлікке шыққан. Дегенмен мысықтарды баққан үшін алатын жалақысы көп емес екен. Ең қызығы ол саябақтағы мысықтарды ғана емес, қаладағы қараусыз қалғандарына да тамақ береді. Котами занимаюсь давно уже, понимаете? Мен мысықтарға бұрыннан бері тамақ беріп жүрмін. Мені барлығы таниды. Тіпті қала тұрғындары маған қолғабыс етіп жатады. Мұндай жұмыс орны ашылғанына өте қуаныштымын. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Сәлден соң орыс тілдегі жаңалықтармен әріптесім Сергей Гергель таныстырады. Арнамыз қосылып болсын.